Biz trigonometriyalik, qarapayım trigonometriyalik tengdevlerдің ең қарапайым түрін қарастырдық. Енді мына тригонометрияға қарапайым теңдеулер тек x қандай болса, жалғыз болса, иә. Енді басқа да мысалдар болса ше, сенсек 3x тең тубырасты 3 бөлген 2 болса. Иә? Онда қандай жағдай, қандай мәні болады? Біз x болса, x тең деп жазатын едік. Енді қанша x тең деп жазамыз? 3x тең деп жазамыз. Плюс бірдің n дәрежесі. Қандай мәнді береді? Тубырас 3 бөлген 2 береді. Пи бөлінген 3. Периоды қанша дедім жаңа мен? Пи қосамын пи. Енді 3x еді. Біз x болғанша табуымыз керек қой, иә? Сондықтан 3-ті әр қайсысынан естеп шыға саламыз. Көбейтіліп тұрғандықтан бөліп шыға салады екенбіз. Пидің қанша дәрежесі, пи қаншаға бөлінеді? Иә? 9 болып кетеді. Қосылған ең бөлінген. Косинус да дәл сондай. Косинус 2x тең минус тубырасты 2 бөлген 2 болсын. Қанша болады? 2x болады, иә? Қанша мән беретін еді? Плюс минус деген 2 мән береді. Минус тубырас 2 бөлген 2-де 3 бөлген 4 плюс 135 береді. Қосылған периоды қанша еді? 2 еді. Ал x-ның алдындағы 2-ден не деп құтыламыз? Әр қайсына бөлеміз, дұрыс айтыңыз, әр қайсына бөлеміз. Сонда плюс минус 3 пи бөлінген қанша болып кетеді? 8. Ал мұнда ше 2 мен 2 бөлінсе периоды пием болып қалады екен. Тангенс, котангенс де дәл сондай. Тангенске бұлай мысал келтіре салайықшы енді. 0,5 болса. Немесе 0,15x тең 1 деп алайықшы. Ал 0,15x тең 1-ді қай градуста беретін еді тангенс? Пи бөлінген 4 периоды қанша еді? Пи еді. Ал 0,15 деген сөз 1 бөлінген 2, яғни 2 бөлініп тұр деген сөз. 2 бөлініп тұрса енді кім болып барады? Бөлініп тұрған нәрсе. Көбейту болып барады, иә? X тең 2 көбейтіледі, сонда көбейтіліп барады. 2 мен 4 қысқарып қанша болады? Пи бөлінген 2 болады, иә? Ал мынаған да көбейтіледі. Периоды қанша болып кетеді? Пи еді. 2 пи болып кетеді. Мысалы бұл жерде синус x бөлінген 3 болса, 2-ден 1 болса, қандай болады? X бөлінген 3 минус 1-дің n дәрежесі 2-ден 1 қай градуста береді?